Астананың 20 жылдығы Польшаның бас қаласы Варшавада да тойланды. Бұл туралы Қазақстанның осы мемлекеттегі елшісі Марғұлан Баймұхан мәлімдеді. Шараға Польшаның іскер топ өкілдері мен кәсіпкерлері шақырылып, Қазақстанның бүгіні мен болашағы және туристік әлеуеті таныстырылды. Жалпы Қазақстан мен Польша арасындағы дипломатиялық байланыс 1992 жылы қалыптасты. Олардың Орталық Азиямен жасасатын тауар айналымының 80% біздің еліміздің үлесінде. Қазақстан капиталына поляк кәсіпкерлері 60 миллион ақш долларын құйған. Бүгінде фармацевтика, құрылыс тауарларын шығару саласында бірлескен кәсіпорындар жұмыс істейді. Біз деген экономика дипломатияға өте маңызды қараймыз. Соған байланысты бізге көп жұмыс істеп жатырмыз. Жақын келешекте көп жаңалықтар болады.